Саламатсыздар ма балалар? Жаңа тақырып теңдеуді шешу. Теңдеуді шешуде тура санды теңдіктің қасиеттерін пайдалануды үйренеміз. Пайдаланып шешеміз. Осындай қарапайым теңдеу берілсін. X қосу 10 тең 30 деген. Бұрын не істеуші едік? Белгісіз қосылғыш табу үшін қосындының мәнінен белгілі қосылғышты азайтамыз деп осындай ережемен табатынбыз. Так, ал енді тура санды теңдіктің қасиетін пайдаланып шешіп көрейік. Бірде теңдеуді шешкен кезде ең соңында x тең 20, y тең бір нәрсе, a тең бір нәрсе деген сияқты теңнің сол жағында тек қана айнымалы қалады, белгісіз әріп қана қалады. Сонда біз мына жерде теңнің сол жағындағы x айнымалыдан басқалардың барлығынан арылуымыз керек, құтылуымыз керек. Сол үшін қараңдар балалар, x қосу 10 деп тұр, 10 деген санға нені қоссақ 0 шығады, минус 10-ды қоссақ 0 шығады. Сол кезде сол үшін теңнің екі жағына да минус 10 деген санды, яғни плюс 10-ға қарама қарсы минус 10 деген санды қосамыз. Сонымен кеттік, x плюс 10 оған қосамыз минус 10-ды, 30 оған қосамыз минус 10-ды. Сонымен ары қарай не болады? Плюс 10 мен минус 10 деген екі қосылғыш бір-біріне қарама қарсы, олардың қосындысы 0-ге тең, сол үшін оларды жойып жібереміз. Сосын тек қана не қалады мерде? X қалады. Ал мына жерден 20 шығады. Сонда x неге тең? 20-ға тең. Түсінікті? Ары қарай x-тің орнына 20-ны қойып, мерде ары қарай тексеру жүргіземіз. Сол кезде тура саны теңдік шығып тұр. Бұл нені білдіреді? Теңдеудің түбірі дұрыс екендігін білдіреді. Ал енді қараңдар балалар. Мынаны қысқаша түрде қалай жазады? Артық жазуларсыз, мысалы қараңдар. X плюс 10 тең 30 деп жазып қояйық. Байқасаңдар, мердегі плюс 10-ымыз былай қарай минус 10 болып көшіп кетті деп ойлайықшы. Солай емес па? Мына екеуі жойылды, бәрібір мынерде ештеңе жоқ деп ойлайық. Сонда x тең 30 минус 10 деп тұр ғой мынерде. Ал минус 10 қайдан шықты? Плюс 10 теңнің қарама қарсы бетіне таңбасы өзгеріп көшті емес па? Плюс 10-ымыз минус 10 болып көшті. Сондықтан былай істейміз болар. X тұра береді, ал плюс 10 деген қосылғышты теңнің оң жағына минус 10 қылып көшіреміз. Сонда тең дейміз, 30-ды жазып аламыз. Плюс 10-ды былай көшіреміз, минус 10 қылып. Сонда x неге тең болады? 20-ға тең болады. Мынау сендерге түсіндіру үшін жазылған нәрсе болатын, ал шешкен кезде осылай жылдам шешулеріңе болады. Асынсыздарсыңдар, тексеруді орындайсыңдар ары қарай. Ары қарай екінші мысал. 20 плюс x тең минус 12 деген теңдеуге қарайық. Теңнің сол жағында тек қана x қалу керек қой, қалған 20-дан арылуымыз керек. Ол үшін не істейміз? Теңнің екі жағында 20-ға қарама қарсы минус 10, 20 деген санға қосамыз. Теңнің екі жағына да минус 20-ны қосамыз ғой. Түсінді ма? Сонымен 20 плюс x қосылған минус 20. Сосын тең минус 12 қосылған минус 20. Сонымен қараңдар, бұлар неде екі қосылғыш бар қарама қарсы болатын. 20 мен минус 20. Бұлар қосындысы 0-ге тең болғандықтан бұларды жойып жібереміз. Сол кезде не қалады мынерде? Жай ғана x қалады. Тең. Ал мына екеуінің қосындысы минус 32-ге тең болады. Сонда x минус 32-ге тең екен. Енді тексеру орнына қойған кезде тура саны теңдік шығады. Бұл нені білдіреді? Теңдеудің түбірі дұрыс екендігін білдіреді. Енді бұны қысқаша түрде қалай шығарамыз? Бұны сендерге түсіндіру үшін жазған болатынмын. Былай болады. 20 қосылған x тең минус 12 деп жаза алайық. Так. Енді байқасыңдар, мынерде 20 мен минус 20 бәрібір жойылып кетеді. Оны жазбай ақ қояйық. Жай ғана x қалды деп ойлайық мынерде. Сонымен x қала береді. Ал 20-мыз, 20 деген қосылғышымыз оң сан ғой. Теңнің қарама қарсы бетіне сол жақтан оң жаққа минус 20 болып өтеді. Сонымен тең деп жазамын. Мынаны жазып аламын алдымен минус 12-ні. Сосын барып 20-ны былай көшірген кезде минус 20 болып көшеді. Мынау шықты, міне. Түсінікті? Сонымен мына екеуінің қосындысы нені береді? Минус 32-ні береді. Сонда x неге тең болады? Минус 32-ге тең болады. Сонда мына артық жазуларды жазбай ақ бірден осылай істесеңдер болады дегенім ғой. Түсінікті ма? Ары қарай асынсыздарсыңдар да тексеруді тура осылай орындай саласыңдар. Кеттік келесі үшінші мысал. Так, 184 азайту x тең 84. Теңнің сол жағында тек қана x қалу керек шешкен кезде. Сонда x-тен басқа қосылғыштардың бәрінен құтылуымыз керек. Сол үшін 184 деген оң қосылғыш қой, оң сан ғой. Содан құтылу үшін бұған біз минус 184-ті қосуымыз керек.
Сол үшін теңнің екі жағына да бірдей санды, яғни -184-ті қосамыз. Сонымен 184 азайту x қосылған -184 тең 84-84 тағы да қосылған -184. Мына екі қосылғыш қарама қарсы, бұлардың қосындысы 0-ге тең болғандықтан бұларды жойып жібереміз. Сөзі жайғана не қалады? X емес, минус, алдында минус деген таңбасы бар ғой. Минус x қалады. Ал мына жерден кіші сана үлкен санды азайтамыз. Минус 100 шығады. Былай ғой, 184-тен 84 азайтсаң 100 шығады. Ал 84-тен 184 азайтсаң минус 100 шығады. Ал енді мына жерде тура сан теңдіктің тағы бір келесі қасиетін пайдаланамыз. Теңнің екі жағында неге көбейтеміз? Минус 1-ге көбейтеміз. Неге? Себебі мына жерде теңдеудің түбірі әлі табылған жоқ. Теңдеу табу үшін x тұр керек теңнің сол жағында. Ал мына жерде x емес, минус x тұр. Ал минус x-тің алдындағы минустан құтылу үшін, яғни мына минус x-ті жай ғана x-ге айналдыру үшін бұны біз минус 1-ге көбейтуіміз керек қой. Түсінік па? Сол үшін теңнің екі жағында минус 1-ге көбейтеміз. Сонымен минус x-ті көбейтеміз минус 1-ге, минус 100-ді көбейтеміз минус 1-ге. Минус x-ті минус 1-ге көбейтсең, теріс сан мен теріс санның көбейтісі оң сан, жай ғана x болады. Минус 100-ді минус 1-ге көбейтсең, жай ғана 100 болады. Сонда x 100-ге тең екен. Түсінікті? Ары қарай орнынан қойып тексеретін болсақ, тура санда теңдік шығады. Бұл нені білдіреді? Теңдеудің түбірі дұрыс екендігін білдіреді. Ал енді бұны түсіндіру үшін жаздым. Қысқаша түрде қалай жазасыңдар сендер? Былай жазасыңдар. Қызыл басымен жаза берейін. 184 азайту x тең 84. Минус x-іміз ешқайда көшпейді, сол үшін минус x болып тұра береді. Тең 84-ті жазып аламыз да, 184 деген оң санды теңнің оң жағына, иә, қарама қарсы бетіне өткіземіз. Сол кезде ол 184 емес, минус 184 болып өтеді. Иә? Сонымен кеттік. Минус x неге тең болады? Мына жерден минус 100 шығады ғой. Осылай болады. Ал енді мына жердегі минустан құтылу үшін не істейміз? Теңнің екі жағында минус 1-ге көбейтеміз деп жазып аламыз мына жерге. Ал енді бірден минус 1-ге көбейтіп осылай көбейтін түріне жазғаннан көрі бірден көбейте салмаймыз бойынша. Минус x-ті минус 1-ге көбейтсек не болады? X болады. Тең. Минус 100-ді минус 1-ге көбейтсек 100 болады. Сонда қысқаша түрде осылай жазасыңдар. Ары қарай асын сызып тексеруді дәл осылай орындайсыңдар. Түсінікті, иә? Енді сәл күрделі теңдеу. Теңдеуді мысалға келтірейік. 5 минус 3 y тең 4 минус 2 y. Бұл жерде екі жағында да не бар? Әріпті өрнек бар. Екі жағында да айнымалы бар. Екі жағында да мынандай бос мүше, яғни сандар бар. Теңдеу шешкен кезде айнымалысы бар мүшелерді теңнің сол жағына, ал бос мүшелерді, әшейін жай ғана сандарды теңнің оң жағына жинауға тырысамыз. Жинаймыз. Түсінікті? Сонымен кеттік. Жаңағы алдындағы мысалдардан түсінгендеріңдей, мынау минус үш игрге ол тұра берсе, ол ешқайда көшпесе, ол минус үш игрек болып тұра береді. Ал енді мынау минус екі игрегімізді теңнің оң жағынан сол жағына көшіргенде ол плюс үш игрек болады. Түсінікті, иә? Сонымен айнымалысы барларды теңнің сол жағына жинадық. Енді бос мүшелерді айнымалысы жоқ қосылғыштарды теңнің оң жағына жинаймыз. Тең деп қоямын. 4. Ол оң жақта тұр, өзгермейді. 4 болып тұрады. Ал 5-ті теңнің қарама қарсы бетіне көшірген кезде ол минус 5 болады. Түсінікті, иә? Енді 3 y пен 2 y-тің қосындысынан не шығады? Минус y шығады. Яғни минус 3-ке 2-ні қоссақ минус 1 шықпай ма? Сонда минус 1 y болады ғой. Нерден шығарсам? Бірінші жазбаймыз, сонымен жай ғана минус y болады. Мына жерден 4-тен 5 азайтсақ минус 1 болады. Түсінікті, иә? Сонымен теңнің екі жағында, y-тің алдындағы минустан құтылу үшін нешеге көбейтеміз? Минус 1-ге көбейтеміз екі жағында. Сонымен y-ті, жоқ, минус y-ті минус 1-ге көбейтсек y шығады. Минус 1-ді минус 1-ге көбейтсек жай ғана 1 деген сан шығады. Сонымен теңдеудің түбірі 1. Енді орнына қойып, айнымалының орнына қойып, иә, тексеретін болсақ, не болады? Тура санды теңдік шығады. Бұл теңдеудің түбірі дұрыс екендігін білдіреді. Түсінікті, иә? Так, мына жерге тағы бір мысал келтіре кетейін деп ойлап отырмын. Былай істейікші, балалар, қараңдар. 3 y минус 3 тең 5 минус y деген теңдеу берілсін. Не істейміз? Теңнің сол жағына айнымалысы бар қосылғыштарды жинаймыз. Теңнің оң жағына бос, әшейін айнымалысы жоқ қосылғыштарды жинаймыз ғой. Сонымен кеттік. 3 y тұра береді, көшкен жоқ, сол үшін 3 y болып тұра береді. Минус y-ті көшіреміз, солға қарай ол плюс y болып көшеді. Тең. 5 ешқайда көшпейді, ол тұра береді. Минус 3-ті былай көшірсек, оңға қарай қарама қарсы бетке плюс 3 болады. Сонымен y-ге y-ті қосатын болсақ 4 y болады. Мерден 5-ке 3-ті қосатын болсақ 8 болады. Ал енді 4 y-ті, иә,
Нешеге бөлсек, жай ғана y қалады. Түсініп отырсыңдар ғой, сонымен теңнің екі жағында нешеге бөлеміз? Жерде y-тің алдындағы 4 деген коэффициентке бөлеміз. Иә? Түсінікті? Сонымен, былай ғой, 4 y-ті бөлеміз 4-ге. Тең 8 де бөлеміз 4-ке деп жазайықшы мақұл. 4 пен 4 қысқарады да, жай ғана не қалады мерден? Y қалмай ма? Тең 8 4-ке бөлеміз не болады? Y болады. Мынаны сіздерге опа, түсіндіру үшін жаздым. Бұны жазбайық, бірден тастап кетіп, сразу мынан жасасақ болады. Сонымен 4 y-ті 4-ке ойша бөле саламыз да, не шығады? Y шығады деп ойлаймыз. 8-ді 4-ке бөлеміз, y шығады деп ойлаймыз. Осылай жазсаңдар болады. Түсінікті, иә? Кеттік. 5-ші мысал. 5-ші мысалды бірге жазып шығарайық, иә? Бұл күрделілеу сәл. Қараңдар балалар. Алдымен жақшалар бар екен, жақшаларды ашып алайық. Сонымен не жазайын мерге? Сәл төмендетейін. 2.16a минус 0.12-ні 3a-ға көбейтемін. Өсі минус 0.12-ні минус 9-ға көбейтемін. Тура сол сияқты минус 0.15-і минус 2a-ға, өсі минус 0.15-і 6-ға көбейтеміз. Кеттік. Минус 0.12-ні 3-ке көбейтсек, минус 0.16 шығады. Өсі а-сы бар, сонымен минус 0.16a. Минус 0.12-ні минус 9-ға көбейтсек, плюс не шығады? 1.18 шығады, плюс 1.18. Ары қарай, тең. Минус 0.15-і минус 2-ге көбейтейік. Не шығады? Плюс 1 шығады, сосын а бар. Яғни плюс 1а. Ол жай ғана а деген сөз ғой. Минус 0.12-ні 6-ға көбейтейік. Сөзі не шығады? Минус 3 шығады. Енді мерде 3 қосылғыш, мерде 2 қосылғыш бар. Айнымалысы барлар мұнда 2-еу. Мұнда 1-еу. Ал қалғаны бос мүшелер, иә? Жай ғана сан қосылғыштар. Сонымен айнымалысы барларды теңнің сол жағына жинаймыз. Қалған сандарды, сан қосылғыштарды теңнің оң жағына жинаймыз. Сонымен мына екеуін бірден қоссам қалай болады? 2.16а-дан 0.16а-ны азайтсам, жай ғана 2а қалмай ма? Иә? Сосын мына а-ны былай көшірген кезде ол плюс а ғой. Былай көшірген кезде ол минус а болады. Басқа айнымалысы бар қосылғыш жоқ. Тең дейміз. Сосын минус 3-іміз тұра береді. 3 қайда көшкен жоқ. Ал плюс 1.18-іміз көшеді. Сол үшін ол минус 1.18 болады. Кеттік. 2а-дан 1а-ны азайтып тұрмыз ғой. Немесе 2а-дан а-ны азайтып тұрмыз. Не шығады? Жай ғана а шығады. Тең. Мына екеуінің қосындысы минус 4.18-ді береді. Сонымен а неге тең екен? Минус 4.18-ге тең екен. Ары қарай мынадағы а-лардың орнына нені қойып, минус 4.18-ді қойып, өздерің тексеріп аласыңдар. Түсінікті, иә? Кеттік. Тағы мысал келтірейік. Так, 6-шы мысал. Мынерде 2 жай бөлшек берілді деп ойлаймыз, иә? 2 жай бөлшектің теңдігі берілген. Бұны пропорциямен шығарсақ та болады, есерінде болса, немесе былай шығарсаңдар болады. Мынерде бөлімдерін қараңдаршы. Біреуінің бөлімі 12, біреуінің бөлімі 8, иә? Ортақ бөлімге келтірейікші. Ең кіші ортақ бөлімі қанша болады? 24 болмай ма? Иә? Сондықтан мұнда 2-ден, мұнда 3-тен береміз. 8-ден не болады? 2-ні x-ке көтеміз, 2x. 2-ні минус 19-ға көтеміз, минус 38 болады. Бөлшек сызығын сызамыз. 12-ні 2-ке көтсек, 24 болады. Тең. Ары қарай. 3-ті x-ке көтеміз, 3x болады. 3-ті 8-ге көтеміз, 24 болады. Сонда бөлімдері бірдей. Онда мына 2 жай бөлшек тең болу үшін олардың алымдары да бірдей болады. Сол үшін бөлімдерін тастап кетеміз де, жай ғана алымдарын теңестіреміз. Енді не істейміз? Айнымалысы бар мүшелерді теңнің сол жағына жинаймыз. Қалған сан қосылғыштарды теңнің оң жағына жібереміз. Кеттік. 2х тұра береді. 3х-іміз былай көшкен кезде минус 3х болады. Тең. Нарықта 3х қалған жоқ. Сол үшін 3х жазбаймыз әзірге. Минус 38-ді былай көшірсек, жай ғана 38 болады. 2х-тен 3х азайтсақ, не шығады? Минус 1х, жай ғана минус х шығады. Ол тең болады 38-ге. Теңдеу шешілді ма? Жоқ, шешілген жоқ. Себебі теңнің сол жағында минус х тұр. Х-тің алдындағы минустан құтылуымыз керек әлі. Сол үшін теңнің екі жағында неге көтеміз? Минус 1-ге көтеміз. Минус х-ті минус 1-ге көтсек, жай ғана х болады.
38'ді минус 1-ге бөлсек, минус 38 болады. Теңдеудің түбірі табылды. Енді мынерге x-тің орнына минус 38-ді қойып, тексеру ғана қалды. Қалған тексеруді өздерің орындайсыңдар. Тура сол сияқты мынерде, байқасыңдар, алымдары сан, бөлімдері жаңағы әріп төрнектері. Алымдар сан болса, онда алымдарын теңестіре саламыз. Мынердегі бөлімдерін теңестірген сияқты, иә. Мынерде 5, мынерде 2,15. 2,15 5-ке теңестіруге болады ғой, 2-ге көбейтіп. Сол үшін мынаның толықтауыш көбейткіші 2 болады. 8-ден не шығады мынерде? 5 тұра береді. 9-2x тең болады. Мынерде 2,15-ті 2-ге көбейтсек 5 болады. 2-ні 4x-ке көбейтсек 8x, қосу 1-ге көбейтсек 2-ні қосу 2 болады. Сонымен алымдары тең, онда бөлімдері де тең болу керек дейміз, иә. 9-2x тең 8x плюс 2 дейміз. Ал мына теңдеуді арғай өздерің шешіңдер. Түсінікті? Мынердегі сияқты шеше саламыз ғой, алдындағы мысалдар сияқты шеше береміз. Так. Сонымен балалар, бүгінгі сабақ аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңа рахмет. Сау болыңдар.